Машина бұрылып келе жатқан кезде мына оң жақ төбеден, шекеден тиіп, мына құлақтың түбінен шығып кеткен. Оқ жоқ, короче. Содан машина тоқтаған, тоқтаған кезде айналдырып атқан ғой. Машинаның ішінен 29 оқ таптық біз, очередьпен атқан, бес автоматтан ба, төрт автомат. И екінші оқ машина тоқтаған кезде мына желкесінен тиген, и ол оқ миында қалып қалған. Бұл енді бір где то бір 20-30 метр жерден атылған оқ қой автоматтан. Оны алған Жамбылда 25 адам жоқ дегенде бір 100-ден артық адам өліп кетті. Соның қаншамасы айтылмай қалды. Біздікі хоть 25 болса, ішіне кіріп кетті ғой. Іздеусіз қалған балалар болды. Істеген қылықтарының бәрі мына КНБшниктердің өздерінің істеген қылықтары ғой дейді. Уақыт өтеді, бірақ қанша айтқанменен, енді жаңағы «время лечит» дейді ғой орыстар. Бірақ соған қарағанда да мынау үлкен адам, әкесінің, шешесінің алдында баланың өлгені өте қиын тиеді екен. Мен, шындығын айтсам, мына 3 жыл болды, есімді енді енді жиып келе жатырмын. Оның үстіне шешесін жерледім, вообще шок. Мен ойладым, мен өмір сүргім келмей кетіп еді, қоя ғой деген, өзімді өзім ұстап. Өйткені мына кішкентай алдымда екі немерем қалды, соларды жеткізуім керек. Енді білмеймін, мен өмірден, шынын айтса, бір жағынан түңіліп те кеттім. Өйткені еш жерде ешқандай шындық жоқ. Осыншама өмір сүріп, мен 40 жыл осы системада істеп келдім, госслужбада істедім, бірақ мынандай беспредел болғанын мен енді көрген емеспін. Таза коррупцияның, нағыз коррупцияның басталғаны осы. Енді өкіметтің мен әділ болатынын әлі де болса сенбеймін. Сол кезде мына жерімде қалып еді, сол не әлі күнге шейін қалды. Мен өкіметтен ешқандай әділет көріп отырған жоқпын. Мен өйткені өз басымнан келіп, мынандай жағдайларды көріп отырғаннан кейін айтып отырмын. Ал енді әділдік іздеген бір талай адамдар жүр ғой, біреуін сол мен сол әділдікке қол жеткіздім деген естіген емеспін. Ешқандай өмірдің өзгерген ештеңесі жоқ бір жақсылық жағына. Просто елді қорқытып тастады, қатты қорқып қалды. Біздің қазақты көтеру өте қиын, бірақ көтерілісі басу өте қиын. Енді негізі өкімет басында отырғаннан кейін ол халықтың адамы ғой, сол халықтың жағдайын ойлау керек. Самый главный, халық. Мысалы, бекерден бекер шулай бермейді ғой, бекерден бекер жыламайды, жүгірмейді. Жағдайлар болмағаннан кейін айтады. Ішінде бар шығар енді арандатушылар, мынаны айт, мынандай айт дегендер. Бірақ енді таза халықтың өзінің жағдайы нашар болғаннан кейін көтеріліп жатыр, айтады олар. Ең бірінші халықты ойлау керек қой. Бірақ мен өкімет басында халықты ойлап отырған адамды көрген емеспін. Мен баяғыдан білетінмін, өзімнің ойым сондай болатын: өкімет басында халықты ойлап отырған депутатың да, министрің де жоқ, бір адам жоқ. Олардың бәрі тек қана өзінің жағдайын, өзінің қалтасын. Мен ойлаймын, депутаттыққа барғандар деген мына өкімет бар ғой, мысалы, депутатский неприкосновенность деген, олар әбден қалталарына басып алған. Содан кейін өздерінің артынан расследование, анау мынау жабу үшін бәрін депутаттыққа отырып алып, соларды ұстап отыр, заңды контроль етіп отыр, заңның бәрін өздерінің қадам басқанына байланысты бұрып отыр. Енді ішінде бар шығар, мынау қазір шығып жатқан, енді жаңа жас депутаттар шығып жатыр дейді ғой, бірақ олардың да бір үлкен жетістікке жетіп жатқан дегенін білмеймін. Қашанғы дем бола береміз? 70 жыл болды ғой дем болып келе жатқанымызға. Вот ақырғы 30 жылда вообще құл болып кеттік қой бәрі. Сатылмаған жер қалмады, сатылмаған Қазақстанның байлығы қалмады. Бәрі, қарап отырсаң, 50%-тен жоғарыларының бәрі шет мемлекет, басқа мемлекеттерде. Біз, қазақтарда, мұнайдың өзінің бір 15-20% ғана акциясы біздің қолда деген не масқара? Жердің асты болған жаңағы Менделеевтің элементінің бәрі, 99% бізде, бірақ біреуінде де ие болатын ештеңе. Билік жасап отырған бәрі шет мемлекеттің адамдары.